Сыпатай батыр кесенесі. Меркі ауданы Сыпатай ауылының шығыс шетінде орналасқан. Шағын күмбезді кесене құрылысы 19-шы ғасырда Қоқан әміршілеріне қарсы күрескен, қазақ халқының ұлт азаттық көтерілісінде қол бастаған Сыпатай батырдың басына тұрғызылған. Қабырғасы шаршы пішінде күйдірілген қызыл кесектен өріліп, төбесі дулыға тәрізді күмбезбен жабылған. Сыпатай Әлібекұлы 1781-1868 жылдары өмір сүрген. 19-шы ғасырдың басында қоқандықтардың елге көрсеткен қыспағына қарсы бас көтеріп, қол жинап, өзінің саналы ғұмырын елінің азаттығы үшін күреске арнайды. Қайсар мінезді батырлығымен, сөзге шешендігімен, дауға әділдігімен ел арасында биік беделге ие болған тұлға.